тәуелсіздіктің 30 жылы біз үшін дәуірге бергісіз мерзім президент қасым жомарт тоқаев азаттық жылдарының басты белестерін атады бүгін елордада мемлекет басшысы мен елбасының қатысуымен салтанатты жиын өтті тәуелсіздік жетістіктерін еселеу үшін бізге күш жүгерімізді екі тіпті үш еселеу қажет табысымызға тоқ тоқмейілісуге болмайды деді президент ал қазақстандағы тыныштық пен тұрақтылық үшін ең алдымен ел есі қазақ халқы жауапты екенін тағы бір мәрте еске салды тәуелсіздік тәтті сөз ғана емес ұлттық жауапкершілік өткен 30 жылда қазақстан халқы иығына тарихи жауапкершілік артып ұлт болып ұйыса алғанын бүгінгі күннің бейігі дәлелдеп отыр осы уақыт ішінде еліміз небір белестерді бағындырды иірімдері мен қалтарыс бұлтарыстары көп жолдардан өтті талай қиын қыстау замандарды бастан кешірді тәуелсіздік ең қасиетті қастерлі құндылығымыз ең басты байлығымыз халқымыз егемендіктің қадыр қасиетін жан жүрегімен сезінеді бостандық жолында талай батырларымыз құрбан болды қаншама қиын күндер басымыздан өтті бірақ халқымыз барлық сынақты қайыспай көтерді тағдыр тауқыметі ұлтымыздың жүрегінен азаттық рухын өшіре алмады қазақтың қайсар ұл қыздары қашанда елді бостандыққа үндеп жігерін және білді қазақ мемлекеттігінің тарихы 30 жылмен өлшенбесі анық батыр бабаларымыз еуразия кеңістігінде ат ойнатып қуатты мемлекеттер құрды президент біздің мемлекеттік тарихымыз көне заманнан бастау алатындығын қадап айтты бір кезде бөрлі байрақ көтерген көк түріктер мәңгі ел болуға ұмтылды күлтегін мен білге қаған туралы тастағы жазулар тарихымыздың тереңдігін танытады алтын орда орта ғасырдағы алып мемлекет ретінде белгілі қазақ халқы осы ұлық ұлыстың тікелей мұрагері болып саналады одан кейін тарих төріне қазақ хандығы шықты қазіргі таңда қасым ханның қасқа жолын есім ханның ескі жолын әз тәукенің жеті жарғысын білмейтін қазақ кемде кем мыңжылдықтар тоғысында бабалар арманы орындалып азаттықтың ақ атты егемендік алған 1991 жылы қазақстанның экономикасы құлдыраған шетелдік байланыстар өзілген әлеуметтік ахуалы тіптен нашар күйде еді алайда ешбір қиындықтарға мойымастан қазақ елі жұдырықтай жұмыла білді әрбір 10 жылдық ғасырға тең жүкті арқалап толағай шаруалар атқарылды алғашқы он жылдық жа қазақстанның негізін қалау кезеңі осы жылдарда мемлекеттік нышандарымыз белгіленіп билік жүйесі қалыптасты төл теңгеміз айналымға қосылды айбынды армиямыз құрылды ата заңымыз қабылданды ана тілімізге мемлекеттік тіл мәртебесі берілді ата дініміз оралып салт дәстүріміз жаңғыртылды тәуелсіз қазақстанның бүгінгі жетістіктері тікелей нұрсұлтан назарбаевтың есімімен байланысты кеңес одағынан тұралап қалған экономикасы шегенделмеген шекарасы қиын саяси әлеуметтік мәселелері бар мемлекетті мұра қылып қабылдаған ол тарих үшін қысқа ғана уақытта әлем санасатын қуатты елге айналдыра білді елбасы азаттық алудың ауыр жүгін бірге көтеріскен халық пен серіктестеріне алғысын білдірді 30 жылда еліміз тұтас ғасырға татетін ұлы жолдан өтті осы тарихи кезеңде біз бағындырған белестер тәуелсіздік дәуірінің бейіге деуге болады ең басты жетістігіміз біз қазақстанды әлем мойындаған мемлекет ретінде қалыптастырып еңселі елге айландырдық. бүгінде жаһан жұртшылығы қазақ жерін бейбіт мекен қазақ елін мәртебелі мемлекет сенімді серіктес ретінде таниды мұндай беделге тек рухы күшті жұрықтай жұмылған бірлігі бекем халық е болалады кез келген мемлекеттің дербестігі ең әуелі ел аумағының тұтастығымен өлшенеді сондықтан қазақстанның егемендік алған елең алаң тұстағы алғашқы қадамдарының бірі шекараны шегендеу болды бұл ұлттық қауіпсіздіктің бірден бір кепілі еді осы шешімнің мемлекеттігіміз үшін аса маңызды болғанын тарихтың өзі көрсетіп берді салтанатты жиын барысында елбасы өзінің асыл арманымен де бөлісті жер көлемі жағынан әлемде 9-шы орын алатын еліміз басқа да барлық бағыт бойынша болашақта озық он мемлекеттің қатарына қосылса екен деп армандаймын ұлы мұрат жолында белін байлаған ұлтымыз мақсаткер де жасампаз жұртымыз барда сол арманның орындаларына сенемін тәуелсіздік жылдары қазақстан шетелдік әрі кәсіпкерлермен тығыз байланыс орнатып сауда саттықты жолға қоя білді орталық азияға құйылған шетелдік инвестицияның 90 пайызы қазақстанға бағытталды жалпы көлемі біздің елге 370 миллиард доллар көлемінде қаржы тартылды ендігі міндет қуатты еліміздің әлемдегі орнын нықтап қарышты дамуына атсалысу салтанатты жиын соңы мерекелік концертке ұласты